Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжанов жұмыс сапарымен Жарқайын ауданында болып, халық алдында есептік кездесуін өткізді. Одан соң Державинск қаласы мен Пригородный ауылындағы бірқатар нысанды аралады. Молодежный шағын ауданда 80 пәтерлі тұрғын үйді қайта жаңғырту жұмысы аяқталуға жақын. Қыркүйектен бері компания арнайы құрылыс серіктестігі аталған нысанды жұмыс істеп жатыр. Жұмыс барысында еш қиындық туындап жатқан жоқ деп атап өтті мердігер. Барлық жұмыс серіктестіктің жеке есебінен жүзеге асырылуда. Работа подходит к концу. Жұмыс аяқталуға жақын. Еден, линолеум, төсеніш тақтайшалар, металл есіктер, ванна бөлмелері, электроплиталары. Үшінші сыныптағы тұрғын үй кешеніне толығымен сәйкес келеді. Кілттерді 16 желтоқсан, тәуелсіздік күні табыстауды жоспарлап отырмыз. Марат Ахметжанов халықтың әлеуметтік жағынан осал тобына жататындардың баспанасын қалыпқа келтіруге қатысты жұмыстың жай күйімен танысты. Сроки, качество. Сапасы мен мерзіміне еш сын болмауы керек. Қосымша адам күшін тарту қажет, сапасын тексеру қажет. Тіпті еденге төсейтін линолеумның қай елдің өнімі екеніне дейін тексерген жөн. Азаматтар баспанаға кірген кезде ешқандай қосалқы сұрақ туындамауы керек. Биыл ауданда көктемгі су тасқынан зардап шеккен 110 отбасының үйін қалпына келтіріп, жөндеуге көмек көрсетілді. 33 азаматтың баспанасы жарамсыз деп танылып, 200 миллион теңгеге тұрғын үй сатып алынды. Пригородный ауылында Қазақстан халқына қоры арқылы 2 пәтерлі 15 үй салынды. Одан соң Марат Ахметжанов Жарқайын ауданы тұрғындармен кездесті. Аймақ басшысы ауданда ірі және орта кәсіпорындардың жоқтығын айта келіп, жауапты сала басшыларын сынға алды. Тек шағын кәсіпкерлік қана жұмыс істеп тұр. Тек 4 жоба аясында 30 жұмыс орны ғана құрылмақ. Облыс әкімі жауапты тұлғаларға жұмыстың тәсілдерін қайта қарауды тапсырды. Жарқайын ауданының аумағында 4 бөгет бар. Оның жай-күйі алаңдатарлық, кейбірі апатты жағдайда. Жергілікті әкімшілік оны жөндеуге құлықсыздық танытуда. Марат Ахметжанов құрғақ есеп беруден арылу қажет екенін қатаң ескертті. Осынша жоба іске асырылды. Жұмыс орны құрылды деп жалаң ақпар беруден шеберсіңдер. Есептеріңіз бойынша 4 жоба жүзеге асырылса, 30 жұмыс орны ашылады. Қалада 7000 адам тұратын қаперлеріңізге алмайсыздар. Жалаң сөзден нақты іске көшетін кез жетті. Жұмыс сапарының соңында аймақ басшысы азаматтарды жеке мәселелермен қабылдады. Онда негізінен жер, тұрғын үй және мал шаруашылық тақырыбына қатысты сауалдар қойылды. Лаура Дәулетбек, Вероника Цветкова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.